Үлкенге ізет, ерлік пен еңбекке құрмет. Үшқоңыр ауылының тұрғыны соғыс ардагері Василий Шустовқа елбасының жаңа жылды құттықтауы жеткізілді. Елде алғаш қолға алынған жалпыұлттық акция аясында Қарасай ауданының әкімі қарт майдангерге президенттің құттықтау хаты мен сыйлығын табыстады. Қуанышты сәтте 1941-1948 жылдар аралығында Кавказ, Сталинград, Беларусь, Украина майдандарынан Берлинге дейін жетіп, Жапон соғысына да қатысқан байырғы ұшқыш естеліктерімен бөлісіп, тәуелсіз елдің жетістігін сөз етті. Бейбіт өмірде құқық қорғау органында істеп, кейін колхоз басқарған Василий Шустов туып өскен Үшқоңыр ауылында тұрады. Мереке алдындағы елбасының ата буынды ескеріп, ерекше құрмет көрсеткеніне ерекше толқыған 94 жастағы ардагер президентке алғысын жеткізді. Бүгін мен үшін есте қаларлық қуанышты күн. Үлкен мереке алдында президентіміз жастарға өнеге, өзгелдерге үлгі болып, соғысқа қатысқан менің замандастарымды құттықтап жатыр. Тағылымды ісіне дән риза болып отырып, өлшеусіз алғысымды айтамын. Жаңа жылда барша халыққа зор денсаулық, елімізге көп жақсылық пен толағай табыс тілеймін. Былтырдан бері біз екі ардагерімізге екі үй сатып алып бердік. Екі ардагерге автокөлік сатып алып берді. Туған күнде ол кісілер 95-ке толып кетті. Міне бізде енді қазір бүгінгі күнге ең үлкен ардагеріміз 99-да болса, ең жас ардагеріміз 89-да болып тұр. Сондықтан бұл кісілерге тек қана күтім керек, тек қана жаңағы көңілдерін жаңағы көтеруіміз керек. Соған байланысты міне жергілікті атқарушы орган ретінде біз әрқашанда ардагерлігімізді ешқашан ұмытпаймыз.